Қазақстандықтардың жеке мәліметі қорғалмай жатыр. Оған бір дәлел алаяқтардың арбауына түсіп, алданып жатқандар саны артты. Азаматтар өз атына несие рәсімделгенін кеш біліп, жоқ жерден банктердің алдында борышкер болып жатқан деректер жеткілікті. Депутаттар Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне ақпаратты қауіпсіздік мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын талқылады. Халық қалаулылары азаматтардың құпия жеке деректерін қорғауды күшейту, мұндай заңбұзушылықтарға барғандарға салынатын айыппұлды арттыруды ұсынды. Қазақстандықтардың жеке деректері әлеуметтік желі арқылы тарап жатыр. Телеграм мессенджеріндегі бот кез келген адамның телефон нөмірі, мекенжайы, жұмыс орнын іздеген жанға оңай тауып бере алады. Тіпті басында ақпаратты тегін тауып беріп отырған бот артынша нәтижелерді іздеуді тоқтатып, ақылы түрде жазылуды ұсынған. Ал оған жазылу үшін ресей рублінде төлем жасау керек. Отандық бақ бетінде бұл келеңсіздік жайында ақпарат тарасымен цифрлық даму министрлігі түсініктеме берген еді. Азаматтардың жеке деректері түрлі әлеуметтік желідегі ақпараттар арқылы қолжетімді болды. Яғни жеке мәліметтер Telegram, Facebook, WhatsApp және өзге де онлайн платформалардан жинақталған мәліметтер деп түсіндірді министрлік. Парламент мәжілісінде ақпаратты қауіпсіздік мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы талқыланды. Депутат Екатерина Смышляеваның айтуынша, заң ақпаратты оның ішінде дербес деректерді қорғаудың құқықтық базасын қалыптастыруға арналған. Әрбір оператор реттеушіге дербес деректердің таралып кеткені туралы хабарлауы тиіс. Ақпараттың таралып кету анықталған сәттен бастап 3 күн ішінде берілуі керек. Алайда цифрлық даму министрлігінде ақпаратты қауіпсіздікті қамтумен айналысатын құрылымда бар жоғы 20 қызметкер ғана бар. Депутаттар олардың санын арттыру керек, немесе жеке мекеме құруға жеттейді. Онда бар жоғы 20 адам жұмыс істейді. Отырыста депутаттар осы мәселені көтердік. Біздің жеке деректеріміз еркін айналымда жүргенде, оны қорғайтын құрылымды мықтау керек. Цифрлық даму министрлігі базасында құрылымның қызметкерлер санын арттыру қажет, немесе халықаралық тәжірибедегідей жеке мекеме құру керек. Заң жобасындағы жаңашылықтардың бірі ақ хакерлер институтын және Bug Bounty платформасының Қазақстандық аналог жұмысын құқықтық реттеу ұсынылып отыр. Бұл шара ақпараттық жүйе зерттеушілердің ақпараттық жүйе қателіктері мен осалдықтарын анықтап таратуға ықпал етеді. Белгілі болғандай, басқарылатын хакерлік бұзу тапсырыс иелерінен келеді. Қатынастар арнайы платформалар арқылы ресми түрде жасалады. Барлық жұмыстар заң аясында жүргізіледі. Әлемде мұндай платформалар ақпаратты қауіпсіздік бойынша үздік мамандар таратады. Қазақстандықтардың жеке мәліметтерін заңсыз қолданғандардың жауапкершілігіне қатысты айыппұл көлемін арттыру ұсынылды. Енді осылай факт болған кезде бізде арнайы заң жеке деректер туралы заң бойынша арнайы штраф айыппұл салынатын болады. Осы деректерін иелерге, ақпараттық жүйенің иелерге. Айыппұл көлемін бағана айттым, ол 100-ден 1000-ға дейін МРП. Сондай-ақ алаяқтардан зардап шеккен қазақстандықтардың жеке сәйкестендірілген нөмірін ауыстыру да ұсынылды. Алайда цифрлық даму министрлігінің өкілдері заңнамада жеке сәйкестендіру нөмірін өзгерту қарастырылмаған деді. Депутаттар бастамашы болған ақпараттық қауіпсіздік мәселелері бойынша заң жобасы бірінші оқылымда мақұлданды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан.